Мектеп интернат колледждің 12 сыныбының барлығы да санитарлық талаптарға сай жабдықталған. Спорт пен білімді қатар алып жатқан өрендердің болашаққа деген сенімдері зор. Әсіресе үлкен спорттан үміті бар ұландар қазақ тілімен қатар өзге тілдерді де меңгеруге құштар. Ол тіл апталған арналған мерекеде айқын сезілді. Речной и степной в нем раздой. В нем клекоты орла и волчий рык. Напев и звук, и ладом богомольный. В нем воркование голубя весной. Звезд жаворон, как солнце. Выше, выше. Березовая роща, свет сквозной. Небесный дождь, просыпанный по крыше. Мой верный друг, мой враг коварный. Мой царь, мой раб, родной язык. Мои стихи, как дым алтарный, как вызов яростный мой крик. Дал мечте безумные крылья, мечту ты путами обвил. Меня спасал в часы бессилия и сокрушал избытком сил. Бөгенбай Батыр атындағы спорттағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернат колледжінің директоры Тұрсынбай Тоққожинов шәкірттердің жиі шетелдегі жарыстарға шығып тұрғаны байланысты әр ұлттың тілін меңгеруге мейлінше көңіл бөліп осы тұрғыда жүйелі жұмыстар жүргізетіндігін айтты. Болашақ спорт жұлдыздарының өз тілін құрметтеп, өзге тілді білуге деген құлшынысы қуантады. Қалымбек Мұхамеджанов, Дархан Сағын, Алмас Садуақасов, арнайы Көкше ақпарат үшін Степногорск қаласынан.